Биыл Түркістан облысында 47 ауылға газ кірді. Демек, осы елді мекендердің 75 мың тұрғыны көмір жағып, күл шығару бейнетінен құтылған. Жалпы Түркістан облысы газдандыру жағынан республикада бірінші орында тұр. Өйткені өңір тұрғындарының 81%-ы көгілдір отынның игілігін көріп отыр. Тілшіміз жалғайды. Оразкүл Арыстанбайқызы Ордабасы ауданының тұрғыны. Айтуынша әр қыс сайын 7 тонна көмір жағатын. Сондықтан бұл күнді асыға күттік дейді. Өйткені зейнеткерге алатаңнан кешке дейін от жағып, күл шығару оңай емес. Газ деген келгелі жақсы болды, Құда қаласа. Рахат, күл шығармаймыз, от жақпаймыз, Құда қаласа. Жылы үйдің іші таза, құтылып қалдық күл шығарғаннан неден. Рахмет газ бергендерге. Қазір аймақтағы 510 ауыл тұрғындары көгілдір отынның игілігін көріп отыр. Жыл соңына дейін олардың саны 557-ге жетеді деп жоспарланған. Сондай-ақ Түркістан облысында жылдар бойы құрылысы тоқтап тұрған газ нысандарының мәселесі шешілді. 1,5 жылдың ішінде олардың 40-тан астамы ретке келтірілді. Қазір уақытта біздің кейбір аудандарға осы газдандыру көрсеткіштері бойынша 100%-ға жеткен аудандарымыз бар. Олар біздің Түркістан қаласы, сондай-ақ Сайрам ауданы, Төле би, Түлкібас аудандары толықтай газбен қамтамасыз етілген. Енді қазір уақытта облыс басшысының тапсырмасына сәйкес біздің шалғай жатқан аудандарымыз бар, газдандыру деңгейі төмен аудандарымыз бар. Соларға баса назар аударып, бөлінген қаражаттың елеулі бөлігін сол аудандарға бөліп отырмыз. Қазір көгілдір отын мәселесі тек Созақ ауданында ғана шешілмей тұр. Себебі қаржы жағы қол байлау. Десек те жауаптылар 2027 жылдың соңына дейін Түркістан облысы 100% көгілдір отынмен қамтылады деп отыр. Нұркен Акымхан, Жібек жолы, Түркістан облысынан.